Дархан Дала жобасы Қазақстанды аралап, оңтүстік аңыздарын зерделеп жүр. Бүгінгі бағдарламада қазығұрт, кеме, таза ниет пен тастардағы бизнес. Қорғандардағы оттар мен сайын даладағы көкпар. Бүгінгі көшпенділердің адреналині. Небәрі 200 жылдай бұрын ғана дала халқының көші-қоны табиғат құбылыстарына тәуелді болатын және үйреншікті өмір салты еді. Ал бүгінде адамдардың мақсаты басқа, шытырман оқиғалар мен таным. Жүздеген адам оңтүстік аңыздары экспедициясы туының астына бірігіп, бір аптаға жайлы мекендерін тастап, Жамбыл және Түркістан облыстарының көркем жерлерін аралауға шықты. Бүгінгі заманның нағыз көшпендісі атану үшін орындалатын ерекше дәстүр бар. Шатырды өзің тігіп, ішінде қонып шығуың керек. Экспедицияға қатысушылар таңертеңнен машиналар мен автобустарға мініп алып, оңтүстік өңірді зерттеуге дайын отыр. Керуен Талас алатауының алабындағы Қазығұрт тауын бетке ұстап келеді. Ол есте жоқ ерте замандарда мұхиттың түбі болған екен. Тау қырқалары шығыстан батысқа 20 шақырымға созылып жатыр. Ең биік нүктесі теңіз деңгейінен 1768 метр. Біз қазір Қазығұрт тауының етегіне келіп тұрмыз. Қазір түскі сағат 2. Түскі ас ішіп болғаннан кейін тауды бағындыруға беттейміз барлығымыз. Өйткені кешкі сағат 5-ке дейін біз қайтадан жолға шығуымыз керек. Әйтпесе біз орналасқан лагерге кешке дейін жете алмай қалуымыз мүмкін. Күн жауын болғанына қарамастан барлығының көңіл-күйлері тамаша. Бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Бірақ біз түскі асты кейінге қалдырып, бірден көшпенділермен бірге тауға қарай беттедік. Аяқ киіміз ыңғайсыз, кроссовка кию керек еді. Бірақ күн жауын болғаннан кейін осындай киіп алған едік. Тайғақта оңай емес. Ана жаққа жеткенше дымымыз қалмайтын сияқты солай ма? Дегенмен төбеге шыққанда айналамыздағы сұлулықты көріп бәрін ұмыттық. Шөбі шүйгін белестерде отар-отар қой мен жылқы үйірі. Алқап себелеген жаңбырдан мұнартып, көк шөп пен ылғал жердің иісі гүлдеп тұрған қызыл долананың нәзік жұпарымен араласып, жанға ләззат сыйлайды. Тауға шығу деген қашанда адреналин көтеріп, жақсы көңіл күй сыйлайды ғой. Әрине таудың ең басына шыққымыз келген, бірақ оған уақыт тығыз. Дегенмен осының өзі суреттеуге тіл жетпейтін сұлулық қой. Біздің Қазақстанның табиғаты Альпі тауларынан еш кем емес, тіпті артық деуге болады. Швейцариялық Альпі таулары осындай ақ болар. Жаңа тауға мініп келе жатып, жусап тұрған жылқыны көргенде, тіпті маған мұның бәрі 3D картина сияқты болды. Ал төменде бізді тайқазандағы нағыз өзбек палауы мен көк шөптің үстіндегі түскі ас және ұлттық ойын арқан тарту күтіп тұр екен. Оңтүстік аңыздары экспедициясы қазақстандық бизнесмен Марғұлан Сейсенбайдың бастамасымен жасалған жоба. Ол бұған дейін де бірнеше мәрте бүкіл Қазақстанның туристерін жинаған болатын. Алдыңғы жылдары Маңғыстау мен елдің шығысына, Ұлытауға ауқымды саяхаттар ұйымдастырылған еді. Жалпы біздің ойымыз былай ғой, бұл жалпы қозғалысты насихаттап, ішкі туризмді насихаттап, адамдарды өз орнынан қозғап, сол туризмге бауласақ деген мақсатымыз бар. Өздері джиптерін алып, достарымен келісіп, біздің маршруттарымызды, жүрген жерімізді қайталап өтсе, соған да риза боламыз, қанағат боламыз. Сондықтан негізі ойымыз сол ғой. 2-3 адам, 4-5 адам жиналып, 10 адам жиналып, бара берсін біздің артымыздан, жүре берсін. Ол үшін үлкен қандай да экспедиция жасап та керегі жоқ шығар. Жалпы адам соны бастаса, сол жолға тұрса, сол біздің мақсатымыз, біз жеттік деп есептейміз болады. Марғұлан Қалиұлы адамдар тек табиғат аясына шыққан кезде ғана қоқыстың көптігі, дәретханалардың жоқтығы, табиғаттың басқа да мәселелеріне назар аудара бастайтынын айтады. Табиғатты аялай білу деген бұл экспедиция үшін құр сөз емес. 700 адамның соңынан бірде-бір қоқыс қалмағанын көргенде расымен де таң қаласың.
біз тазалыққа жауапты компанияның башысын сөзге тарттық. Дәзелдеріміз, жұмыскерлеріміз керуеннің соңынан жүріп келеді. Бір жерге тоқтаған соң келіп, жиналған қоқысты тиеп алып кетеді. Ал лагердегі барлық жерге қоқыс шашектерін қойдық. Қазір төрт үлкен көлік, шамамен 1500 тонна қоқыс жиналып тұр. Бұл осы 3-4 күнде жиналғаны. Қазығұрттың аңыздары керуенімізді ел аузында ғайып ерен қырық шілтен, немесе ата мен ана тастары аталып кеткен жерге алып келді. Әлем халықтарының барлығында дүние жүзін басқан топан судан кемеге мініп аман қалған жалғыз адам пайғамбар туралы аңыз бар. Жергілікті әфсана аңыздағы кеменің осы жалғыз тауға тоқтағаны және тіршіліктің жер бетіне осы аймақтан таралғаны туралы айтады. Ал мұнда келген зияратшыларға арналған бірнеше жораны орындау міндетті. Мысалы, мына екі тастың арасынан өту керек. Қалай ойлайсыз, ниеті дұрыс емес, жүрегі қатыгез адам мына тастардың арасынан өте ала ма? Егер адам өзі туралы шынымен солай ойлайтын болса, ол ешқайдан өте алмайды. Менің ойымша, оның барлығы адамның түпкі санасына, ойына байланысты. Сен жаман ойлап тұрсың, өте алмайсың. Ал жақсы ойласаң, өте аласың деп тас таңдамайды ғой. Адам өзі таңдайды. Бір жерге жеткенде әрі қарай жүре алмай кептеліп қалдым. Содан кімді ренжіткенімді есіме түсіріп, кешірім сұрап, сыйына бастадым. Әйтеуір өтіп кеттім. Керемет. Қорықтыңыз ба? Иә, қорықтым. Жылдар бойы зерттеушілер аңыздың ізін жазба дерек көздерінен, таудың өзінен іздеп дәлел табуға тырысқанымен, қазығұрт әлі күнге бар сырын қойнауына жасырып жатыр. Ал бұл тылсым жұмбақты жергілікті тұрғындар шебер пайдаланып, діни зияратшыларға ғана қызмет көрсететін мұқият ойластырылған инфрақұрылымды өркендетіп отыр. Алайда туристерге мұнда жол жоқ екен. Емес, зияратшы болсаңдар, онда другой дело. А деньги туристы. Туристер қалай, иностранный туристер. Біз Тараздан 70 шақырымда жердегі Қаратаудың берік қара шатқалында орналасқан лагерімізге қайтып келдік. Қазақстанның археологиялық картасында бұл жер ерте темір ғасыры дәуіріне жататын 457 қорған шоғырланған ірі қорым ретінде белгіленген. Өткен ғасырдың 30-шы жылдары осындағы жасы 5000 жылдай болатын 10-нан астам қорғанға археологиялық қазба жүргізілген. Олардан табылған жәдігерлер Қазақстанның орталық музейінің қорында сақтаулы тұр. Алайда экспедицияға қатысушылар қоныс тепкен уақытша мекеннің қандай орын екенін кейіннен шатқалдың көрінісіне жоғарыдан қарағанда бірақ білді. Дәл қазір Жамбыл облысындағы Билікөл тауының етегінде төрт ауданның командасы 150 шақты көкпаршы қандай керемет тартыс ұйымдастырды. Экспедицияға қатысушылар жергілікті тұрғындар барлығы жиналып осы көкпарды тамашалауда. Қараңыздаршы, ауа райының қолайсыздығына қарамай қандай керемет тартыс өтіп жатыр. Тамаша! Көкпар басталғанда жүлде қоры 500 мың болатын, ал ойын соңына қарай миллионға жетті. Тартыс қызықты болу үшін әр салымға белгілі бір сома аталады. Ойынның ережесі қарапайым. Серкені тартып алып, қарсылас тараптың қазандығына салу керек. Алайда мұншама адам мен аттың арасынан сытылып шығу тіптен оңай емес. Әр Қазақстанның әр түкпірінен азаматтар азаматшылар кейбір жерлерде көкпарды көп онша білмейді. Сондықтан менің негізгі беру мақсат салауым, осы себебім осы көрсін қарап отырмын. Мына кейбіреумен сөйлесіп жолықса, өмірде бір рет көрді. Көкпар деген осы, ол аттың тұяғының дүбірін естімей қазағын білмейді. Шынымды айтсам, мұнда бірінші рет келіп тұрмын. Сондықтан әлі көп нәрсені түсініп жатқан жоқпын. Иә, драйв, адреналин өз алдына, бірақ тәжірибең болмаса, мертігіп қалуың ықтимал. Бала кезінен ат құлағында ойнап өскен адамдарға оңай сияқты. Егер мен де бала кезімнен атқа мініп, ана жігіттердің арасында өскен болсам, қазір олармен бірге мен де көкпар тартар ма едім. Керемет, күшті, әдемі болып отыр мына күн орайына қарамастан, кісілер, халқымыз өте риза, керемет ұйымдастырушыларға көптен көп рахмет. Міне көріп отырсыздар, көкпарда болып жатыр, күресте болып жатыр, арқан тартыс болып, тоғызқұмалақ, бәрі шахмат жарыстардың бәрі жақсы деңгейде болып жатыр. Көңіл күйіміз тамаша. Саясаттанушы Саясат Нұрбек, өз тарихыңды танып, туған жеріңнің табиғатына тамсанып, еліңнің дәстүрі мен мәдениетіне бойлап енуге мүмкіндік беретін осындай экспедициядан рухани жаңғырудың басталатынын айтады.
Енді Астанада біз енді сол Нұрсұлтанда біз көкпарды сол стадионға барып көреміз. Мына жерде қудалада ананың ішінде кіріп кетердей тұқана аттың буы шыққанда ананың ішінде мүлдем басқан екен. Сосын ғана бүгін қызық бір оқиға болды. Ана аттар кәдімгідей мына жаққа күшкен тағы төбелес шығып көрермендердің ішіне кіріп кете жаздады. Көрермендер уу деп артқа шегініп қашқанда сұмдық бір адреналин болды. Ат тұяғының дүбірі, алаулап жанған оттардың жалыны, мәңгілік аспан, өткеннен жеткен аңыздар. Бұл күндер осындай әдемі сәттермен есімізде қалады, және ол естеліктер осында сақталады. Бұл Дархан Дала хабары, келесі аптада жүздескенше.